Бас жүлде 5000 теңге. Маған ортаға бір жігіт, бір қыз керек. Жігіт Бекзаттың намысын қорғайды, қыз Аружанның намысын қорғайды. Раз на раз би батл. Кім бар? Көзі ашық. Қазақтың бір жігіт, жоқ, жігіттер, рахмет. Бір жігіт керек, тепсе темір үзетін. Және көзі ашық, көкірегі жүн-жүн бір қыз керек. Көзі ашық, көкірегі бір қыз керек. Сен Бекзат намысын қорғайсың ба? Жаным сен. Атың кім? Жандарбек. Жандарбек. Би жарыс қой, не ол бүйтіп келіп тұрсың ғой осында. Нормально тұра бер. Так, сіз? Аружан намысы. Аружан үшін шықтым. Аружан намысын. Атың кім? Айгерім. Айгерім. Айгерімге бір шапалақ ұрып қойыңыздар. Аружан намысын қорғайды, мына жаққа тұра қой. Жандарбек, сен мына жаққа тұра қой. Түймені шеш, қазір атылып кетеді, түйме тағып құрсын. Би батл. Раз на раз би жарысы. Бірге бір ғой. Жоқ, былай емес, би жарысы деймін. Ты такой серьезный, ема, саған Хабиб керек сияқты ғой құрсын. Дайынсың ба? Бекзаттың намысы, Бекзаттың болельщиктері қайда? Аружанның жанкүйерлері қайда? Аружан, Бекзат. Дайынбыз ба? Кеттік. Маэстро, жібер Айгерім. Қасың қара, шашың қара, көздеріңде қап-қара, күлімсіреп енді бір қара. Қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Ей, қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Стоп. Жандарбек, отыра берші бар, құрсын. Алды, отыршы бар. Саған үйлену керек, құрсын. Айгерім, кел. Молодец вообще-то. Молодец. Айгерімге бір шапалақ ұрып қойыңыздар. 5000 теңге сенде бар. Мәд бермей, надо заслужить. Айгеріме кім шығады? Бекзаттың намысын қорғап. 1. 5000 теңге соңғы. 2. Че там болғанда? Жан. Негізі, братан, үй салу керек десең да. Түрі сондай сияқты да просто. Есімің? Нұрперзент. Нұрперзент. Ойбай, сенің мына денең қарап Нұрперзент деген біртүрлі екен. Сен денең қарап кәдімгідей балуан шолақ деуге болады. Нұрперзент, дайынсың ба? Бекзаттың намысын қорғайсың. Қорғайсың ба? Қорғайсың. Давай. Дайынбыз ба? Маэстро, ортаға жібер. Эй, группа поддержки! Нұрперзент асында машина базар, сен сояққа барасың ба? Отыра бер бар. Не аласың? Молодец, Айгерім. Вообще-то ырзамын саған. Айгеріме кім шығады? 5000 теңге соңғы. 1. Айгеріме кім шығады? 2. Ай. Ассалаумағалейкум. Атың кім? Бақтияр. Бақтияр, нормально қалсың сен. Мен де нормально десең. Бақтияр, Бекзаттың намысын қорғаймыз, білесің ғой. От души билеу керек. Бекзаттың намысын беріп қойма. Болды ма? Болды. Не болды? Болды. Не болғанын білмейді ғой. Ортаға. Давай, Айгерім, до конца. Маэстро! Биле, биле қылықтым, билеп жанды жылыттың. Биле, биле қылықтым, билеп жанды жылыттың. Осы әнді сағына. Стоп. Бақтияр, сен бір жерін қышып жүрген жоқ па? Арқаңда арқаң бүйтіп қасиямай жүрген сияқтысың. Рахмет, шапалақ ұрып қойыңыздар, жаным, жайғаса. Ана, подарок алдың ба сен? Подарок алдың ғой, ә? Қой, онда. Айгерім, молодец. Айгерім, Бекзаттың намысын кім қорғайды? 5000 теңге, пожалуйста. 1. Айгерім кім шығады? 2. Айгеріммен кім шығады? Атыңыз? Сейдахмет. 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 Кім боласыз? Коллектив. Коллектив боласыз. Молодец. Кімнің? Бекзаттың коллективі, да? Молодец. Түріңізді қарасам, би емес, бір кітап оқудан жарысатын сияқтысыз кәдімгідей. Дайынбыз ба? Сейдахмет, дайынбыз ғой? Дайынбыз. Айгерім, давай. Маэстро! Шаршама, тек шаршама, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортада. Шаршамай, шаршамай, аяқ қолың талса да, жұлқынып бір билейік, шаң шығарып ортадай. Қуанайық бүгін тек көңілде мұң күйресін, қыз жігітке күлімдеп, жігіт қыздар сүйресін. Көңіліңді байқайын, әнді шырқап айтайын, бәрі тұрып билесін. Стоп, стоп, стоп. Сейдахмет, еңкейе бересің сен? Не бар мына жақта құрсын? Красавчик бірақ, молодец. Айгерім, рахмет, мә, отыра қой жаным. Шапалақ ұрып қой. Сейдахмет, бері кел. Сейдахмет, кел, кел. Красавчик. 5000 теңге құтты болсын. Надо заслужить. Сейдахметте кім шығады? Аружанның намысын қорғау үшін. 1. Сейдахметтен кім шығады? Аружанның намысы үшін. 2. Сейдахметтен кім шығады? Аружанның намысы үшін. 2,5. Сейдахметтен кім шығады? Ойба. Құлақама. Жаным. Атың кім? Гүлсімай. Гүлсімай. Гүлсімай, Гүлсімай, Гүлсімай. Сен көріп тұрсай құрсын. Аружан намысын қорғады. Құдаша, бұл жаққа да қателеспесем. Құдаша, құда бала. Қасың қара, шашың қара, көздеріңде қап-қара, күлімсіреп енді бір қара. Қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Ей, қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Стоп. Жан, оч, оч, оч бар. Немене бөле қойсын? Сейдахмет, бері кел, молодец, красавчик вообще. Аружан намысы кім қорғайды? 5000 теңге. Сейдахметтен кім шығады? 2. Жолдас қыз келатыр. Жолдас қыз, мен саған бір нәрсе айтамын. Сен биге шықпай ақ қой, сен тұрмысқа шық онда. Шығасың ба? Атың кім? Анар. Анар? Молодец, Анар. Сейдахмет, ортаға кел. Сейдахмет, как обычно ғой, білесің ғой. Дайынбыз ба? Анар. Айыр, Анар. Маэстро, жібер! Давай, Анар! Стоп. Мә. Баршы. Сен ана Жандарбектің нөмірін ал да нормально араласып кетсең. Бері кел, Сейдахмет, красавчик вообще. Ширек финал. Ширек финал. Ширек финал. Сейдахметпен кім шығады? Аружанның намысы үшін. 1. Сейдахметпен кім шығады? Аружанның намысы үшін. 2. Ойбай, әлім қыздар ашуланып келді ғой. Үйде де бір әлім бар құрсын, әлімнен құтылып болдық қой құрсын. Атыңыз? Қарлығаш. Қарлығаш, Қарлығаш. Құдаша, қателеспесем, ә? Көрдіңіз ғой, айыру керек, мықты билеу керек. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Сейдахмет, кел. Сейдахмет, би жарып, шешініп атсың құрсын, би жарысып. Ма, ортаға кел. Айбай. Жам. Әкел. Енді ойын ережесі ойын бастаған алады десең да. Ойнап айтам, ойнап айтам. Дайынбыз ба? Кет. Маэстро. Группа поддержки. Сейдахмет пісімлә пісімлә деп қойшы жаным, өз өзіңе кеш жаным. Мана алда рахмет жаным, бара бер жаным. Құдаша кел. О, красавчик, вообще. Полуфинал, жартылай финал. Аружанның намысын қорғаған Қарлығаш алда. Ендеше Бекзаттың намысын қорғайтын кім бар? Бір. Бекзаттың намысы үшін. Екі. Бекзаттың намысы үшін. О, атың кім? Ерзат. Ерзат, жан. Мынау би емес, тамақ жеуден жарысатын сияқтысың. Түрің сондай отыр да сен. Ерзат, айын. Білесің ғой, айыру керек, от души билеу керек. Дайынбыз ба? Полуфинал. Финалға бір қадам, 5000 теңге. Дайынбыз ба? Группа поддержки. Маэстро. Шашың қара, көздеріңде қап-қара, күлімсіреп енді бір қара. Қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Ей, қарамасаң қарама, сезімімді бағала, жүрегімді бір сәт жағала. Стоп. Жан, жан, Ерзат. Жан, бір істеші бүйтіп. Жан. Сен мынаны көп істедің да, точно саған ертең баняға бару керек бар ғой. Баняға. Құдаша, рахмет, жайғасып қой, шапалақ. Молодец, Ерзат, красавчик. Финал! Финал! Ерзат, бер кел. Финал. 5000 теңгеге бір қадам. Аружанның намысын қорғау үшін Ерзатпен кім шығады? Бір. Кім шығады? Екі. Ой, бұл әлімдер қайтпайды вообще. Ой, атыңыз? Айгерім. Құдаша. Шымырсыз ба? Құдашасыз ғой бірақ бәйқа, құдаша. Ерзат, құдаша, давай. Дайынбыз ба? Финал! Маэстро! Стоп, стоп. Құдаша, ертең сенде гәп екен ғой бар. Отыра бер. Молодец, Ерзат, красавчик. Ерзат! Шапалақ ұрып қойыңыздар. Бірақ Ерзат қазір саған ұттың деп 5000 берсем, жұрт ойлауы мүмкін бұрып жіберді деп ше. Бір ауыз сұрайын, біреу шығамын деп отқанда кім біледі? Үшке дейін санай, шықса, шықпаса сен жеңімпаз. Финал! Ерзатпен кім шығады? Бір. Ерзатпен кім шығады? Екі. Ерзатпен кім шығады? 2,5. Ерзатпен кім шығады? 2,6. Ерзатпен кім шығады? 2,7. Ерзатпен кім шығады? 2,8. Ерзатпен кім шығады? 2,9. Ерзатпен кім шығады? 2,99. Ерзатпен кім шығады? 2,999. Бүгінгі ойын жеңімпаз сен екенсің, Ерзат, красавчик жаным. Конечно, конечно. Ішіп алған адам ешкім шықпайды. Бүгінгі ойынның жеңімпазы Бекзаттың намысын қорғаған Ерзат Шапалақ. Красавчик. Рахмет, рахмет, жігіттер. Бол, отыра беріңдер, бол, отыра беріңдер.